Елімізде тұмаудың А және Б штамы айналымда жүр. Жедел респираторлы вирустық инфекцияның 764 мың жағдайы тіркелген. Ал тұмаумен 521 адам ауырған. Қазан сәуір айлары тұмаудың өршитін уақыты. Мамандар аурудың алдын алудың ең тиімді әдісі вакцинация екенін ескертеді. Ағымды жылы бюджет қаражатына Ресейде шығарылған Гриппол плюс вакцинасын 2 миллион 300 мың дозасы сатып алынды. Вакцина құрамында алдағы маусымдағы вирустарға қарсы штамдар бар. Бұл жалпы республикада халқының 12% қамтуға мүмкіндік береді. Тұмауға қарсы егу қазан айында басталды. Бүгінде 1 миллион 800 мың адам вакцина салғызған. Әзірге екпеден кейін асқыну жағдайы тіркелмеген. Елімізде тұмаудан басқан вирустар таралып жатыр, дейді мамандар. Ал COVID-19 инфекциясының көрсеткіші тұрақты. Дегенмен арқаны кеңге салуға болмайды. Әсіресе қосалқы аурулары бар балаларда қандай тұмау болсын, жаңағы жеті респираторлық инфекция болсын, COVID болсын, ауыр дәрежеде өтеді. Ал соның ішіндегі COVID-пен ауырып шыққан балаланың иммундық жүйесі тежелгендіктен қазір күнде түсіп атқан жаңағы қосалқы аурулары бар балалар өте ауыр жағдайда түсіріп атыр.